Ассалаумағалейкум барша дремлига сүйер қауым, арнама қош келіпсіздер. Әдеттегідей достар, сіздерден қолдау күтемін. Каналға тіркеліп лайк басып барынша қолдап жеріңіздер достар. Бұл видеоның соңына дейін көріңіздер, себебі видеоның соңында мен алдыңғы күні ұйымдастырған турнирдің нәтижесін айтатын боламын. Кім жеңіске жетті, кім үшінші орынды алды, бәрін айтатын боламын. Сол себепті видеоның соңына дейін көріңіздер. Бүгінгі видеода біз донат салатын боламыз. Сіздерге сәтті көрілім тілеймін. Олай болса мен көп созбай бастайын. Кеттік достар. Мен 2300 теңге тұрады ғой деймін, походу. Скидкамен 1200-ге алдық. Мына жерде қазір мен да всегда дегенді басайын. Басқаннан кейін платеж орындалады, яғни. Қазір басайын, окей. Одан кейін бастым. Міне достар, қазір единицадан алыну керек. Алынды, міне аштым. Қарап тұрғандарыңыздай бір қарап алыңыздар. 9000 монета, 136 кристалл. Қазір санайтын боламыз. Қанша қосылатынын. Алдымен 300 монета, 10 кристалл берді. Усиление формы дейді. Оны алып алайық. Скаут берді. Одан кейін 500 монета, 20 кристалл, усиление формы тағы да беріп отыр. Физиотерапевты берді. Сосын 700 монета, 30 кристалл, тағы да усиление формы беріп отыр. Тренер вратарь дейді, яғни қақпашыға арналған. Тағы 1000 монета, 40 кристалл, тағы усиление формы. Тренер физ подготовки алдық. Одан кейін тағы 1500 монета, 70 кристалл, тренер техника, усиление формы, және де соңында агент достар, тегін агент. Қазір қанша монета? 306 кристалл, 13000 монета достар. Плюс 5000 монетадай алдық деген сөз. Мына жерде мен жаңағы екі агентімді ашып жіберейін. Кім түседі екен? Көрейік. Бұл жерде енді көреміз кім түседі. Бұл ойыншы Аронсон дейді. Аронсон деген ойыншы екен. Походу осы Фулхэмді ойнайды. Одан кейін легендарный ашып жіберейік. Обновление болған. Ойыншылардың рейтингтері көтерілген. Қандай ойыншы түседі екен? Бұл жерде бізге 38-ші нөмірлі Рафаэль Лиао түсіп жатыр. Рейтингі 82 болып біткен екен. Өте жақсы енді. Жап-жақсы ойыншыны түсіріп алдық. Жалпы сіздерге кеңес беремін енді. Қатты қысылып жатсаңыздар, 1200 монетаға осындай көтеріп алуға болады екен. Плюс көптеген тренерлер береді. Өзіме ұнады. 2000 years later. Ал турнирге келетін болсақ, достар, 16 адам қатысты бізде турнирге. Жалпы 32 адам көп қосыла қоймады. Ең алғашқы турнир болғаннан кейін сенімсіздеу болды ғой деймін. Енді қосылады деген ойдамыз. Бұл плей-офф кезеңінде ашылған группа. 16 команда қатысып 2400 теңге жиналды достар. Осы енді осындай группаға плей-офф кезеңіне шыққандарды қостық. Бәрі жақсы өтті деген ойдамын. Бәрі риза. Жеңімпаздарды қазір айтатын боламын. Міне келесі турнирге қатысасыздар деген ойдамын енді. Осы турнирге қолдағандарыңызға көп рахмет. Мынау плей-офф кезеңі бұдан да жақсы қылып өткізуге болушы еді негізі. Міне достар, осылай міне алғашқы матчтарды айтып өткенбіз мына жерде. Жеңіске жеткен командаларды міне нәтижелерін өте қызықты керемет матчтар болған бұл жерлерде. Міне көріп өтсеңіздер болады. Жалпы сенбей жатқандар бар ғой маған. Міне осындай енді турнирлерді ұйымдастырдық. Соңғы ойыны бүгін ғана бітті. Міне бұл жерде финалға 2 команда өтті. Оның бірі Бавария, міне алғашқы финалист Бавария болған. Одан кейін финалға Барселона мен Реал Мадрид 3-ші орынға таласты. Және де қазір айтатын болам достар, ұмытып қалыппын мен. Реал Мадрид 3-ші орын алды. Мына жерде Барселона мен кездесіп, міне нәтижесін көрсеңіздер болады. Одан кейін міне 3-ші орын Интер клубы жеңіске жетті. Бұл жерде құтты болсын. Баварияны жеңді. Бавария мен Интер финалда кездесті.
3-ші орынды Реал Мадрид клубы иеленді, 4-ші орынды Бавария иеленді достар. Енді алдағы уақытта қатысам десеңіздер болады. Жалпы турнирге қатысқан адамдардың көңілінен шығып жатыр екен. Қазір мен сіздерге 1-2 отзыв көрсететін боламын. Міне бұл 2-ші орын алған Абылай деген бауырымыз 250 теңгесін салып жібердім. Айтпақшы достар, 2400 монета ақша жиналды. Қатысушы саны аз болғаннан кейін сыйлықтар саны да азайтылды, көлемі. Міне естісеңіздер болады, маған сенбесеңіздер. Ереке, саған рахметімді айтамын. Осындай турнирларды ұйымдастырып жатқанына. Турнир жайлы айта кетсем, бұл турнир әділ өтті, ешкімді алдап соқпады. Саған рахметімді айтам, Ереке. Осындай турнирлар жиі өте берсін. Ал бұл Елдос деген бауырымыз, бұл бауырымызға аккаунтын бердім. Міне көрсеңіздер болады, аккаунтқа кірген. Және де алғысын білдіріп жатыр. Бұл бауырымызда жеңімпаз болды. Құттықтаймын, мықты ойнайды екенсің бауырым, сөз жоқ. Мен подписчиктерім ішіндегі ең мықтысы екеніңді, 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар екеніңді дәлелдедің. Қатысқаның үшін саған алғысым шексіз. Міне бұл 3-ші орын иегері Ерназ деген бауырымыз, оны да құттықтаймыз. 150 теңге сыйлығын алды, сыйақысын. Осымен біздің турниріміз аяқталды. Турнир жайлы келесі ұйымдастырамыз, ұйымдастырмаймыз, ол жағын көре жатармыз. Сіздерге қатысқандарыңыз үшін көп рахмет, назарларыңызға рахмет достар. Мені қолдап жатқандарыңыз үшін де көп рахмет. Келесі кездескенше сау, саламатта болайық.